Қайырлы кеш, құрметті классикалық музыка тыңдармандары мен жанашырлары, қымбатты біздің көрермен. Классикалық музыка заман сүзгісінен өтіп, қайталанбас келбетімен бүгінгі ұрпақтың да адами болмысын қалыптастыруда өзіндік маңызды ролін атқарып келеді. Бүгінгі кеш жерлесіміз. Қазақ сырының еңбек сіңірген өнер қайраткері, Қазақстанның халық әртісі, профессор, құрмет орденінің иегері Герберт фон Караян фонды ұйымдастырған халықаралық дирижерлар конкурсының дипломанты, дирижер Төлепберген Әбдірашевтің 75 жылдығына арналады. Төлепберген Әбдіраш 1948 жылы 28 шілдеде Жаңақорған ауданы Кеңес ауылында дүниеге келген. 1967 жылы Құрманғазы атындағы консерваторияға оқуға түсіп, оны 1974 жылы Қобызшы және Халық аспаптары оркестрінің дирижері мамандықтары бойынша бітіріп шықты. 1974-1975 жылдары Шымкент музыка училищесінде оқытушы болды. 1975-1979 жылдары Мәскеудің Чайковский атындағы консерваториясында опера және симфония оркестрінің дирижері мамандығы бойынша профессор Геннадий Рождественскийдің сыныбында дәріс алған. Осында оқып жүрген студент кезінде 1977 жылы Батыс Берлинде өткен Герберт фон Караян атындағы халықаралық дирижерлар конкурсына қатысып, дипломант атанды. Оқуын тәмамдаған соң Қазақ мемлекеттік симфония оркестрінің дирижері болды. 1982-1983 жылдары Австрияның Вена қаласындағы музыка академиясында білімін көтерді. Төлепберген Әбдірашев 1983 жылдан бері Қазақ мемлекеттік симфония оркестрінің бас дирижері және көркемдік жетекшісі болды. Сондай-ақ ол 2 жыл Қазақ мемлекеттік Абай атындағы опера және балет театрының бас дирижері болды. Ол әр жылдары өнер сапармен Ақшқа, Англияда, Германияда, Австрияда, Кубада, Мәскеуде, Санкт-Петербургте, Украинада сол елдердің симфония оркестрлеріне дирижерлық етті. Концертімізді Франц Шуберттің әйгілі 5-ші симфониясымен бастаймыз. Франц Шуберт австриялық композитор, музыкадағы романтизмнің негізін салушылардың бірі. 600 вокал шығармаларының 9 симфонияның аспаптық камера музыкасының фортепианоға арналған шығармалардың авторы. Шуберттің алғашқы симфониялары Вена классика мектебіне жақындығымен ерекшеленеді. Олардың ішіндегі ең маңыздысы 4-ші және 5-ші симфониялар әуезділігінің аспаптардың нәзік тембр бояуының арқасында симфониялық репертуардан берік орын алды. 5-ші симфония сипаты жағынан Вольфганг Амадей Моцарттың аспаптық музыкасына жақын. Ол ерте Вена симфониясының ойнақы және шуақты образдарын жырлайды. Симфония 4 бөлімді. Мұнда 1-ші бөлімде Моцарт стиліндегі көңілді, салмақты би, одан кейін опера стиліндегі эпизодтар бар. 2-ші бөлімдегі кантилена 18-ші ғасырдағы сезім стилін жаңғыртады, ал финал Гайден мен Бетховен жазған халық биін еске түсіреді. 4 бөлімді шығарманың тұтастығын бұзбау үшін бөлім арасында қол соқпауларыңызды сұраймыз. Сахнада Қызылорда облыстық симфония оркестрі, қарсы алыңыздар! Оркестрдің көркемдігі жетекшісі және бас дирижері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, құрмет орденінің иегері, профессор Мүсілім Әмзе. Франц Шуберт, 5-ші симфония, си бемоль мажор.
Thank you.
Йоганн Штраус вальс король деп танылған австриялық композитор, дирижер және скрипкашы. Шығармашылық өмірінде композитор 800-ге жуық туынды жазды. Оның ішінде вальс, полька, марш, кадриль, мазуркалар және опереттар бар. Фледермаус опереттасының увертюрасы Штраустың теңдес жоқ туындыларының бірі. Ол небәрі 6 аптада жазылып, премьерасы 1874 жылы өтті. Оперетта екі негізгі дереккөз, неміс драматургы Бенедикстің түрме фарсы және француз авторлары Мейляк пен Галеридің «Жаңа жыл түні» Водевиль негізінде жазылған. Бұл оперетаның сюжеті шытырман оқиға, махаббат хикаясы, уытты әзіл мен кек алуды бейнелейді. Увертюрада оперетаның негізгі тақырыбын тыңдай аламыз. Олардың барлығы бей ырғақтарын еске түсіреді. Өмірге деген сүйіспеншілікті оятып, көңілді және мерекелік көңіл күй сыйлайды. Йоганн Штраус. Фледермаус опереттасынан увертюра. Қабыл алыңыздар. Thank you.
Кіші Йоган Штраус австриялық композитор, дирижер, скрипкашы және оның артында вальс королі атағы берік орнықты. Штраус 500-ге жуық туынды жасады. Оның ішінде вальс, полька, марш, мазурка жазудың шебері болды. Полька композитор шығармашылығында ерекше орын алды. Полька биі 19-ші ғасырдың басында Чехияның Богемия провинциясында пайда болған отты би. Бұл би кез келген мерекенің ажырамас бөлігіне айналды. Нағыз халықтық би. Темпераментті биді классикалық композиторлар, соның ішінде Штраус жоғары бағалады. Полька көп ұзамай би музыкасының жеке жанрына айналды. Штраустың сіңірген еңбегі ол би музыкасын симфониялық биікке көтерді. Йоган Штраус, «Күн күркірімен найзағай полькасы». Оркестрдің дирижері Рустам Рысмағамбетов.
Штраус, аңшылық полькасы. Антонин Дворжак, чех композитора, чех ұлттық композиция мектебінің негізін салушы, Бедржих Сметана екеуі романтизмнің жарқын өкілі саналады. Дворжак шығармаларында Моравия мен Богемия халық музыкасының мотивы мен элементі мол. Композитордың ең танымал шығармаларының ішінде нөмірі 9-шы «Жаңа әлемнен симфониясы», «Русалка операсы», виолончель мен оркестрге арналған концерт, «Реквием Стабат Матер» және әйгілі «Славян билері» бар. «Славян билері» халық бие музыкасының жинағы. Билер екі дәптерден тұрады. Олар бастапқыда фортепианоға арналған 4 қол үшін жазылған. «Славян билері» оркестрдегі нұсқасы композиторға лайықты табыс пен атаға келді. Антонин Дворжак. Номер 10-шы «Славян бие», опус 72, ми минор, дирижеры Мүсілім Әмзе.
Антонин Дворжик, номер 8-ші славян бие, опус 46, соль минор. Thank you.
Дворжик, номер 1 Славян Бие, опус 46, до мажор. Композитора, дирижер, қоғам қайраткері, жазушы, оның жануарлар карнавалы, скрипка мен оркестрге арналған интродукция және рондо капричозо фортепианалық екі концерті, ажал бие симфония поэмасы, Самсон мен Далила операсы. Операдағы музыка тілінің ерекшелігі шығыс әуендерінің қолданылуы.
Жалпы 19-шы ғасырдың екінші жартысында шығыс тақырыбына тоқталсақ, Европадағы композиторлар арасында шығыс сазын қолдану өте сәнге айналды. Камиль Сен-Санс, Самсон мен Далила операсынан «Вакханалия» биі. Қабыл алыңыздар.
Келесі кездескенше, сау, саламатта болыңыздар.